Облыс әкімі Түлкібас ауданындағы іссапары барысында суармалы жерлердің жағдайымен де танысып қайтты. Өңір басшысы ұзаққа созылған канал құрылысын бақылап, мердігерлердің жұмысын сынға алды. Қазіргі таңда егін жинау науқаны аяқталып қалды, ал кейбір аймақтарда әлі күнге су жоқ. Облыс әкімі бірнеше жылдан бері құрылысы аяқталмай жатқан су арнасын тексеріп көрді. Өңір басшысы ісіне немқұрайлы қарайтын жауапсыз мердігерлерді жазалауды талап етті. Өкінішке орай, бұл каналдар қазір жұмыс тоқтап қалған, ВИК мекемесі жұмыс істеуден бас тартып отыр. Мына қазір бос каналында тұрмыз, 11:46. Енді құрайды. Оның 4 километрін монолитный железобетон инемен сементтеген. 6 километрне жағасына басын саған, қалған жұмыстарын бәрі тоқтатып тұр. Енді қалай енді комитет шығарамыз деп отырмыз. Комитет жұмыс істеп, ақшасы бар нәрсені істей алмайды. Қандай адамдар? Қандай компания, қаяқтың компаниясы өзі деген? Осы өңірдің компаниясы ТОО ВИК деген. Кім оның артында тұр? Кімдер ол? Енді артында білмедім. Оны дәрге беру керек, артында іздеу керек. Бұл аудандағы мәселе 80%-ға шешіліп отыр. Нақты айтқан кезде 7000 гектар суармалы жер болатын, соның 4000 гектарына біздер судың жеткізіп отырмыз. Бірақ осындай мердігерлердің әсерінен суды бере алмайтын шамамыз бар. Ал егіс алқабын суару мәселесінде біршама қиындықтар болған. Оны шешу мақсатында Өмірзақ Шөкеев Өзбекстан және Тәжікстанмен келіссөз жүргізген. Енді су көршілес елдерден келетіндіктен мәселенің 80%-ға жуығы шешімін тапты. Жылдан жылға су тапшылығы көрініп келе жатыр. Себебі мынау бастаудан келеатқан таудан биыл да сол несін көрді, зардабын көрдік. Біз бірақ биыл ерте бастадық. Облыс әкімі Өмірзақ Исаевның бізге берген тапсырма байланысты біз көктемдегі жаңағы көп жаңбырдың суын уақытылы соны тоған ретінде су қоймаға жинап, біз соны елге дұрыс жоспарлап бере білдік. Сол нәтижесінде биыл судан ешқандай не болмады, зиян шекпеді. Мына әсіресе мына бөген аймағында қазіргі ден су беріп жатырмыз. Достық каналы бойынша үлкен жаңағы біз енді табиғатқа тәуелді болғандықтан біз Өзбекстан елден жаңа Тәжікстаннан Қырғызстан келетін суды біз енді тәуелді болып қалатынымыз анық. Енді биыл енді уақытылы өңір басшысы Тәжікстанмен келіссөз жүргізіп, Өзбекстанмен келіссөз жүргізіп, мұны осыңға дейін қазір біз достық каналын 100 кубпен ұстап отырмыз. Енді мына кеше өткен аптада не Маш каналды қостық, 4 канал 4 насосты қосып, бүгін таңға 2 ауданда қазір былтырғыдай емес, өте орынды. 40% қазір оңтүстік өңірі суғарып бітті. Сондай ақ облыс әкімі Түлкібас аудандағы білім ұяларының құрылыс барысымен де танысты. Биыл аудан көлемінде 3 мектептің құрылысы жүріп жатыр. Бір білім ордасы қыркүйек айында пайдалануға берілсе, қалған 2 мектеп жыл соңына дейін тапсырылады деп күтіліп отыр. Ауыл 100 жыл бұрын мектеп соғылған, сол жерде бастауыш мектеп 38 оқушы оқыған, қазіргі таңда 100 орындық мектептің құрылысы бірінші қыркүйекке тапсыруды жоспарлап отырмыз. Ол жақта 4 жылдық мектепті негізгі мектепке айландырып, барлық оқушыларды шет-шетке басқа мектептерге тасымалдамай, осы бір ауылдың ішінде білім алатын болады. Жалпы жаңа айтқандай 6 мектептің 4-і биыл тапсырылады, 2-і келесі жылға өтпелі. Түлкібаста жыл басында 3 мектепте қосымша корпус бой көтеріп пайдалануға берілген. Биыл тағы бір білім ордасына қосымша корпус салынып жатыр. Ал жалпы Түркістан облысында ағымдағы жылы 59 мектеп құрылысы қолға алынып, оның 21-ін биыл қолданысқа беру жоспарланып отыр. Гүлдана Дәурен, Ерланбек Саидов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.